Күн суытқан сайын, әрбір азаматта буын ауруларының алғашқы белгілері байқалуы мүмкін. Жалпы бұл неден болады? Басқада аурудың салдарынан туындауы мүмкін бе, әлде дұрыс күтінбегендіктен бе? Немесе дұрыс тамақтануға жетпе? Осы және өзге де сауалдар төңірегінде біз бүгін денсаулық хабарында қозғайтын боламыз. Армағайын, эфирде денсаулық. Тақырыпқа орай студиямызға арнайы келген қонақтармен таныстырып өтейін. Бүгін бізде қонақта Оңтүстік Қазақстан медициналық фармацевтика академиясы терапиялық пәндер кафедрасының меңгерушісі Тұртаева Айгүл Елубайқызы, сонымен қоса Мырзабекова Жұлдыз Амандыққызы, Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік фармацевтика академиясының терапиялық пәндер кафедрасының ассистенті, медицина магистрі. Және номер бірінші Шымкент қалалық емханасының дәрігер-терапевті Усетаева Ақерке Қанабекқызы. Қош келдіңіздер. Буын аурулары дегенде, әрине сұрақ өте көп туындайды. Қазіргі уақытта бұл буын аурулары тек қана үлкен кісілерде емес, сонымен қоса жас сәбилерде де, жас өспірімдерде де өте көп тіркеліп жатқан деп айтуға болады. Мұның себебі неде? Алғашқы себебінен бастайықшы. Денсаулық сақтау және әлеуметтік жүйесінде буын аурулары ең маңызды және өзекті мәселелерінің бірі болып табылады. Өйткені қазіргі уақытта бүкіл әлем бойынша буын аурулары ең кең таралған аурулар болып табылады. Яғни дүние жүзінде алаңдатып отырған аурулар. Алаңдатып отырған, иә. Мысалға егер келтіретін болсақ, мынау Америка Құрама Штаттарының өзінде артериалды гипертонияның өзі таралымы осы сол ел бойынша жалпы 20 миллионға дейін жетеді, ал қант диабеті деген ауру бар 5 миллионға жуық. Ал осы тірек қимыл жүйесінің ауруларына келетін болсақ, бәрінен де асып тұрады екен. Сол Америка Құрама Штаттарының статистикасы бойынша 37 мен 50 миллионның аралығында кездеседі. Бұл буын аурулары өте өзекті мәселелері болып есептелінетін сол кең таралғандықтан және де осы дүниежүзілік денсаулық ұйымының мәліметі бойынша біздің осы әлем халқының арасында 80%-ында кездеседі екен. Және сол 80%-дың ішінде ең көбісі еңбекке қабілетті жастағылардың арасында, әсіресе 30 бен 50 жасының арасында кездеседі екен. Себебі не бұл? Бұның себептері әр түрлі. Сол себепке дейін келмей тұрғанда мен айтып кетейін тағы да. Осы буын ауруларының ішіндегі тірек қимыл жүйесінің ауруларының ішінен ең жиі кездесетіні бұл остеоартроз деген, немесе остеоартрит деп атаймыз. Ол бүкіл әлем бойынша популяцияда 5% кездеседі екен. Екінші орында ревматоидты артрит, ол 1%-дай. И ары қарай келесі кристалды артриттер бар, ол халықтың арасында подагра деп аталады. Спондилоартриттер бар, ол халықтың арасында таралып кеткен Бехтерев ауруы, реактивті аурулар бар, псориаз шақыратын артриттер болады. Солардың барлығы сол 0,6-0,1-2% сөйтіп кездеседі популяция әлем бойынша. Бұлардың себептері әртүрлі болуы мүмкін. Ол, мысалға, егер остеоартрозға келетін болсақ, остеоартроздың екі түрі болады. Біріншілік және екіншілік түрі. Біріншілік түрі ең жиі кездеседі. Біріншілік түрі оның себебі белгісіз деп есептелінеді. Ол 30-35-тен кейін бастап дамитын ауру. Өйткені ол, біз айтамыз ғой, адам қартаяды, сол сияқты қалай бетте әжімдер пайда болады, қалай шашта ақ шаштар пайда болады, сол сияқты буындардың ішіндегі сүйек пен шеміршіктердің қартаю процесі басталады. Әлсіздене бастайды ғой сонда? Иә, әлсіздене бастайды. Сондықтан ал бұл біріншілік түрі, ал екіншілік түрі сіз бағана айтып өткендей кішкентай және жас өспірім балдарда кездеседі. Ол оның себебі, біз айтамыз, екіншілік, өйткен ол бірінші боп ауру боп дамымайды, бір
себеп болады. Туа сала болу. Туа пайда біткен нәнекер тінің ахау деп айтамыз. Орыша айтқанда дисплазия соединительной ткани деген балалар егер туылған болса, кейін келешекте оларда жас өспірім кезінде осындай остеоартроз деген дамиды. Ұршық буының, тізе буының остеоартроз дамиды. Даму мүмкін. Осы, бірақ осы екіншілік остеоартроздың себептері, мен айтып отырмай, 30-35 кейбірлерде 50-ден кейінде басталуы мүмкін. Ол да біздің дұрыс салауатты өмір сүрмегендіктен, дұрыс тиімді тамақтан бағандықтан, және керекті физикалық күштермелер болмағандықтан, біздің кәсіби мамандығымызға да байланысты дамитын ауру болып есептелінеді. Ағырке Қанбекқызы, дәрігер терапевт. Жалпы Шымкент қаласы бойынша емханалардың ішіндегі ең науқастар жиі келетін дәл орталықта орналасқан емханадан. Жалпы айына қанша бұл дерт бойынша сіздерге шағымданатын науқастардың саны көп па? Көп. Қазіргі кезде бұл алаңдарлық мәселе болып тұр. Қазақстанның статистикасын айтатын болсақ, бізде 200 мыңнан астам науқас тіркелінген, арнайы есепке алынған бұл аурумен. Және бұл әлем бойынша обыр ауруынан кейін екінші орында тұрған ауру болып есептелінеткен. Және бұл жаңағы 50-ді еңсеріп, 60-қа аяқ басқан адамдар ауырады деп отырмыз. Қазіргі кезде 15 жастағы баланың да бұлын сырқырайды. Бұл алаңдарлық мәселе. Біздің емханамызға жиі осы аурумен сұрақпен мазалайтын үлкен апа-аталарымыз, жастарымыз өте көптеп келеді. Белгісіз дедіге алғашқы бірінші тепін. Ол белгісіз ауруды қалай анықтайсыздар? Әсіресе осы жаңа өзіңіз айтқан 15 жастағылар. Бұлын сұрқырауы бұлайынша бір қарағанда, мысалға, тамақтың ісінуі, мейлі, тұмау, ол белгілерін байқайсың, е? Ал бұлыннан қалай байқауға болады оны? Қалай диагнозды қоясыздар? Бұлын сырқырап, осындай шағыммен келген науқастарды, бірінші біз терапия бөлімі, терапевттер анализ аламыз. Биохимиялық анализ тапсыртқызамыз науқасқа. Биохимиялық анализдің ішінде сыр активті белок деген болады. Сол өте жоғары деңгейге жететін болсақ, осы аурудың бір белгісі болып табылады. Және терапевттер маңызды мәселеге көңіл аударылады. Бұндай ауруға шалдыққан науқастар бауыры мен көк бауыры ұлғаяды. Және осыдан кейін біз толыққанды диагноздарын анықтап, тапсырылған анализдерін алып, қорытындылармен ревматологтың консультациясын жібереміз. Анализдердің өзінде жасырын анықталмай қалған кездері болады? Болады. Ондай жағдайда клиникалық тұрғыда қарап, мәселен, тізе буыны, ұсақ буындар ауруы мүмкін, сол ауруға шалдыққан буындар өзгеріске ұшырайды. Ісінеді, домбығады, қызарады, сондай жағдайлар болуы мүмкін. Арнайы өзінің белгілері байқала бастайды. Белгілері байқала бастайды. Жыл Замандық қызы, жаңа айтып атқандай, бұл дертпен күресу, әрине, ол әргім өзіне ауруды сұрап алмайды ғой, бірақ ойда жоқта келеді. Туа бітуі қаншалықты, қанша пайызға жетіп отыр жалпы, анадан беріледі, көпшілігінде осы әйел балаларының, қыз балаларының жастайынан дұрыс күтінбегендігінен болуы мүмкін бе? Суық өткізіп алуы, немесе аяғы ауыр кезінде өзі тұмауратып жүріп, тағы да сол тірек қимыл жүйелеріне әсер етулері, сонда бір себеп салдарда тағы да қосымша болуы мүмкін бе? Бұл енді өте күрделі мәселе. Негізінде жүкті әйелдер жүкті кезінде, жүктілік кезінде, әйелдер дер кезінде дәрігерге қаралып, анализдерін толық тапсырып, біріншіден осы ахаулар инфекция дейміз, жұқпалы аурулардан, жұқпалы микроорганизмдерден пайда болады. Ол қандай микроорганизмдер? Цитомегаловирус дейміз, қазір өте кен таралған. Және де вирус Коксаки деген қазір шығыватыр. Және де өзін күтінбеген әйел тұмаумен ауыратын, тұмаумен ауырса вирус, гриптің вирусты да сондай дәнекертінің дамуының
несін дамуын, механизм, даму механизмын нашарлайтады. Және де дәнекердің өзінің толық қызметін атқарамай қалады. Ол неге алып келеді? Дәнекердің негізінде бізде барлық жүйелерде орналасқан, ол тек қана буындардың әлсіздігіне емес, және де басқа ағзалардың да әлсіздігіне алып келеді. Біріншіден ол жүректің перикард, және де қақпашалар, жүрек қақпашалардың да ақауына алып келеді. Сонымен қатар дұрыс жүктілік кезінде дұрыс тамақтану да өте күрделі және мәселе болып табылады. Кальций жетіспеуші, кальцийге бай тағамдарды пайдалану керек. Және де қазір біз осы географиялық аймақта йод тапшылық аймақта тұрамыз. Йод жетіспеушілік оларда осы дәнекердің дамуына да әсер етеді. Осы дұрыс тамақтану және де қазіргі жүкті әйелдердің маңызды проблемамыз дейміз ғой, кең таралған анемия дейміз. Ол да дұрыс дәнекердінің, тек қана дәнекердінің емес, бүкіл ағзаның дамуына да әсер етеді. Соған дұрыс осын бәрін дұрыстап жасау үшін жүкті әйел міндетті түрде қаралану керек. Және де тағы да басқа жағынан қараған кезде ол генетикалық тұрғыда да тұқым қуалаушылық дейміз, аурулар. Оған енді ешқандай ем жоқ па? Ем жоқ, бірақ оларды алдын ала, мысалға, ашеля деген бізде жүйе бар организмде. Сол ашеля өзінің антигеннің структурасы бар. Сол антигеннің структура тұқым генетикалық тұрғыда ата-анадан балаға беріледі. Ол сол аурумен ауырады деп айтпаймыз, бірақ сол ауруға бейім болып келеді. Сондықтан ол, егер ата-анасы ашеля типированиесінің өзінің антигендерін білсе, мысалға, қандай аурулар, ол Бехтерев аурудың, ревматоид артриттің өзінің ашеля антигендерінің белгілі антигендер болады. Соған оларда сол антигендер көбірек болса, ол сол ауруға бейім болады. Ол енді жас кезінен иммунитетін жоғарылату керек. Яғни, кез келген адамның бірінші кезекте иммунитетін көтеру керек бұл жерде. Енді Ақерке Қонысбекқызы, осы денсаулыққа келген кезде ең бірінші кез келген ананы тіркеуге алып жатасыздар. Бірақ көбінде аналар келмейді. Осы дерттердің, әртүрлі аурулардың алдын алу мақсатында негізі тіркелу міндетті, маңызды. Бірақ соны біле бермейтін сияқты бізде. Тіпті 7 ай, 9 айдан кейінде бас тартып, хат жазып беріп жатқандарды көреміз. Дұрыс айтасыз, өте. Бұл қазіргі кезде алаңдарлық мәселелердің бірі болып отыр. Жас аналарымыз көбінде 12 аптаға дейін тіркелу керектігін біле бермейді. Бұл 12 аптаға дейін тіркелу керектігін не үшін қойып қойды міндеттеп? Себебі 12 аптаға дейін жүкті әйелде әртүрлі ақауларды, ішіндегі баласының ақауларын анықтайтын мәселелер бар. УЗИ-ға түсіру керек сол аптасында, сол мәселелер бар, тапсырылатын анализдер бар, сол мәселелер бар. Сол мәселелерді білетін болса, ана міндетті түрде келіп, 12 аптаға дейін жүктілігін тіркетеді. Және ары қарай ай сайынғы өткізіп, тексеруден өзін, және баласы денсаулығы жақсы болады деп ойлаймын. Жаңа басты себептері осы сәбилердің ішінде мүмкіндігі шектеліп туылатындарына да осы тірек қимыл қозғалыстарының жетіспеушілігі болып жатады. Ал бала іште кезінде мұны анықтайтын қазір бізде арнайы зерттеулер де бар. Бірақ көбінде оған да қарсы келетін аналар ертең күні баланы өмірге алып келетті, соңына дейін көз алдында қиналады. Бала да қиналады, өзі де қиналады. Сіздердің айтқандарыңыз тыңдап, баласының жаңағыдай денсаулығында дімкәстігі барын байқап, бас тартып, немесе қарсылық танытқан ата-аналар
жалпы көп па қазір или сіздерді түсініп жатыр ма? Қазіргі кезде түсінбейтін ата-аналар да бар, түсінетін ата-аналар да бар деп бөлеміз де. Түсінбейтін жас аналар келіп жатады, бірақ біздің жаңағы дәрігерлік консилиум деп атаймыз ғой. Консилиумнан кейін олар басқаша көзқарасқа келіп, яғни көп болып ортақ бір шешімге келесіздер, диагнозды анықтап шығарамыз. Сол, егер қарсы болып жатса жаңағыдай денсаулығына ақау келетін нәрселер болып жатады, жүктіліктен бас тартатын кездер болады. Сондай жағдайда консилиум арқылы шешіліп, анаға толыққанды түсіндіріледі. Және жүкті әйелдерде ең маңызды мәселе жаңағы кальцийге бай тағамдарды, табиғи тағамдарды қолдану. Бұндай ауруға алып келудің алдын алу себебі. Кальцийге бай тағамдарымыз жаңағы айран, сүтті көбірек пайдалану керек. Құрт тұз жеу керек. Осындай кальцийге бай тағамдарды жеп, жаңағы дұрыс тамақтана білсе ана, болашақ ана, ішіндегі сәби сау денсау болып туылады. Денсау анадан денсау бала туылады. Тағы бір мәселені айтып кетейінші, тамақтану жөнінде де мен ұмытып кеттім айту тек қана кальцийге бай тағамдар емес, және де витамин D деген болады. Себебі витамин D-сіз кальций жақсы сіңірілмейді. Сондықтан витаминді қай неде көбірек болады? Ол балық, теңіз өнімдерінен дейміз. Және де күнге күн сәулесін айтады. Дұрыс пайдалану. Иә. Шымкент қаласында өте күн ыстық болғандықтан бізде күн сәулесін жаздың кезінде сағат таңғы 8-ден 11-ге дейін дұрыс пайдалану керек деген. 11-ден кешкі 5-ге дейін үйден шықпауымыз керек. Өте қатты әсер етеді. Кешкі 6-дан кейін кешкі серуенге шығу болады. Дұрыс тамақтану дегеннен шығады, Айгүл Елубайқызы. Мен тағы бір осы себептердің, буын ауруларының себептері деп атыс қой тағы да. Ол тек қана мына артроз, ревматоидты артрит қана емес, буын аурулары әртүрлі болуы мүмкін. Оның ішінде мына жұқпалы аурулар да болуы мүмкін. Жұқпалы аурулар туберкулезді артритте болуы мүмкін, мысалға буындарды зақымдауы мүмкін. Немесе мына біз айтамыз венерологиялық ауруларды алып келуі мүмкін. Көбінесе ол жас адамдарда, көбінесе ер кісілерде кездеседі екен. Ол хламидийный біз айтамыз себеп болуы мүмкін, хламидия болуы мүмкін, немесе сифилис, мерезді алып келуі мүмкін, гонорея да алып келуі мүмкін. Яғни қауіптілігі жоғары? Қауіптілігі өте жоғары. Осындай буын ауруларын алып келуі мүмкін. Бағана Жұлдыз Амандықова атап кеткендей, тұқым қуалайтын аурулар да болуы мүмкін. Соның ішінде мына анкилоздоши спондилоартрит, сол Бехтерев ауруы да болуы мүмкін. Сонымен қатар буын ауруларымен жүретұғын, зақымданумен жүретұғын, дәнекер тіннің жүйелі аурулары да кездесуі мүмкін. Ол жүйелі қызыл жегі, жүйелі склеродермия деген аурулар бар. Сосын осы жиі кездесетін, қазір тағы да ревматоидты артриттен кейін реактивті артрит деген бар. Реактивті артрит ол көбінесе сол жас адамдар 20 мен 40-тың жас аралығында кездеседі. Көбінесе оның себебі екі себеп болуы мүмкін. Негізгі ол ішек аурулары, ішек жұқпалы аурулары, ол ішек таяқшасы, сальмонеллалар алып келуі мүмкін, иерсиниялар алып келуі мүмкін. Және екінші себебі маңызды осы орысша айтқанда половая инфекция дейміз. Негізгі ол половая инфекция жыныстық жолмен берілген ол жұққан хламидиялар көбінесе. Осы негізгі себептер буын ауруларын алып келуі мүмкін. Сондықтан буын аурулары өте кең таралған, өте көп себептері болуы мүмкін. Ол тек қана сол артроз, ревматоидты артрит емес. Яғни ол әртүрлі салдарынан, даже сол сары ауру деп айтамыз біз гепатиттер, оның А түрі де, Б түрі де, С түрі де алып келуі мүмкін осы буын ауруларынан. Яғни кез келген аурудың буын ауруларын тудыруына бір себеп болуы мүмкін. Себеп болуы мүмкін. Әсіресе қазіргі таңда байқаймыз, 40-тан асқан кісілерді қарасақ, 50-ден асқан, 60-тан асқан әсіресе әжелеріміз орнынан тұрып, одан кейін дұрыстап отыра алмай қалады, немесе тізесін ала алмай қалып жатады, қақсап жатыр деп, орнынан тұрып отыр қиынға соғып қалады. Мұның себебі неде? Бұл да осы бір бала күннен шыққан бір
аурулардың туындауынан болған дерт болып табылады ма? Так, бұл сіз айтпақшы, сол егде жастағы үлке ұлғайған жастағылар кісілерде кездесетін, тең боп кездеседі ол әйел мен еркек арасында. Ол аурудың атауы остеоартроз деп айтамыз. Остеоартроз дегеніміз ол қабынусыз, созылмалы жүретұғын ауру, тек қана сол буындарды ғана зақымдайды. Басқа жүйелерді зақымдамайды ол. Яғни сол аймақта ғана болады, ағзаның сол бір бөлшегінде. Тек қана сол буындарды ғана зақымдайды. Буындардың ішіндегі сол буынды құрайтын сүйектер, шеміршектерді, буының маңындағы тіндерді зақымдайды. Біз айтамыз оны синовиалды оболочкаларды зақымдайды, сіңірлерді зақымдауы мүмкін. Бұлшық еттерді соның жанында құрайтын, сол буының жанында құрайтын бұлшық еттерді зақымдауы мүмкін. И бұл ауру негізгі белгілері сол 50 мен 60-тан кейін басталады, айқын беріледі. Негізгі белгілері клиникалық деп айтамыз біз, ол біріншіден ауырсыну, олардың тұрып отыру қиындалады. Салмақта бұған әсер етеді ме? Иә, негізгі себеп та сол артроздың артық салмақта болуы мүмкін, семіздік та болуы мүмкін. Негізгі белгілер тағы айтып шығайын, сол тұрып отыру қиындауы, жүрген кезде, мысалға, тепшекпен көтеріліп түскен кезде қиындалады. Содан кейін буынның қимылдауы төмендейді, ісініп кетуі мүмкін. Содан кейін сықырлаған дыбыстарда шығуы мүмкін. Бірақ та сол процесс сол 35-терден кейін, 30-дардан кейін басталады. Жайлап басталады да, бірақ білдіртпей басталады. Кейін уже сол 40-тан, 50-ден, 60-тан асқаннан кейін әрбір ағзаның өзінің ерекшелігіне байланысты көрініс айқын беріледі. Ол кезде тым кеш болуы мүмкін, өйткені кейбір кездерде сол 60-тан асқан науқастар келген кезде негізгі біз зерттеуді береміз. Ол рентгенологиялық зерттеу, буындарды зерттегенде уже айқын белгілер болады. Сол рентгенологиялықтың 3-4 сатысына дейін барады. Өйткені сол кезде ғана белгілер айқын беріледі. И ол кезде уже біздің медикаментозды препараттарымыз әсер етпеуі мүмкін. Әсер етпейді. Сондықтан негізгі емі бұл жерде тек қана хирургиялық ем болып табылады. Яғни арнайы операция жасап, арнайы операция. Сондықтан да осындай аурулармен, буын аурулармен зардап шекпеу үшін біз медицина қызметкерлері өмірі айтамыз, алдын алу шараларын жүргізу керек. Бізде курс өткізіп алады, патологияға айналған ауру. Алдын алу шараларын сол 25 жастан бастап жүргізу керек. Өйткені сол 25 жастан бастап физиологиялық процесс бойынша адамның қартаю процесі басталады. 25 жастан? 25 жастан бастап. 35-тен кейін міндетті түрде рентгенологиялық зерттеуді, буындардың рентгенологиялық зерттеуін өткізу керек. Көбінесе ең жиі зақымдалатын буындар осы остеоартрозда ең көп жүктемені алатын буындар. Оған бізге жататын біріншіден ол тізе буындары, ұршық буындар және тобық буындары. Және де мен бағана атап кеткендей, кәсіби ауру болып есептелінеді. Көбінесе бұл күні бойы жұмысы тұрып жұмыс деп істейтін болса, немесе отырып істейтін жұмысты болса, біздің даже сол медицина қызметкерлерінің ішінде хирургтардың, олар бірнеше сағат бойы операция жасағандарда да кездесуі мүмкін. Біз айтамыз, курьерлер, почтальондар, өмір бойы компьютердің алдынан отырып жұмыс істейтіндер қозғалмай, оларда да тірек қимыл жүйесінің аурулары дамуы мүмкін. Ортақ сұрақ қойыңызшы, қазіргі таңда осы суджук терапия шықты. Суджук терапияны қабылдап, керісінше оның зақымын алып жатқандар бар. Халық емі дейді, немесе дәрі ішуден бас тартады көпшілігі. Бірақ суджук терапияның өзі де ине салғанда, былайынша айтқан кезде, оның басқа да ауруларын қоздырып, керісінше бір бізде кейіпкер болды, аяғынан тұра алмай қалды. Дізесін емдетуге барған, оған ине салған кезде артығын салып жіберіп, дұрыс болмады. Осындай жағдайда не істеуге болады?
ондай азаматтарға қандай кеңес бересіздер? Бірінші не істеу керек? Міндетті түрде дәрігердің қабылдауында болу керек пе? Әлде жаңағыдай шығыс еміне де жүгінуге болады ма? Халыққа кеңес беретін болсақ, осы буын аурулары дамыған кезде, бірінші белгілерді берген кезде, өздігімен бір ем қабылдаудан бас тарту керек, және де осы халық емінен де бас тарту керек деп кеңес беретін едім. Өйткені ол тек қана сол артроз ғана емес, басқа да аурулар, өте күрделі аурулар, және де ол даже онкологиялық қатерлі ісіктің де белгілері де болуы мүмкін. Сондықтан да міндетті түрде тексерілу керек. Сондықтан да міндетті түрде өзінің участковый терапевтіне барып, одан кейін терапевт арғарай өзі біледі, қай маманға жіберу керек екен. Ревматолог болса ревматологқа, онколог болса онкологқа. Мүмкін ол даже сол қант диабетінің бірінші белгісі де болуы мүмкін. Буын ауруларынан басталуы мүмкін. Немесе бүйрек аурулары да болуы мүмкін. Немесе сол бағана айтпақшы жұқпалы аурулардың бір белгісі де болуы мүмкін. Осы тұста Ақерке Қонысбекқызы, сізден сұрайыншы, енді көпшілігі бірінші дәрігерлер кінәлап жатады. Бәрібір диагнозды дұрыс қоймайды, кейбіреулері сауатсыз деп, әрине, оның ішінде ушыққан кейбір аурулар болады. Сіздерде жаңағы келген азаматтардың ішінде дәрілерді тіпті көп жазып беретіндер болады. Осы дәрілердің өзін келген пациенттеріңіздің жаңа науқастардың асқазан аурулары немесе басқа да ауруларына қарай отырып ортақ бір зерттеудің нәтижесінде ғана несін шығарастыр ма, қорытындысын шығарастыр ма? Бізге терапия бөліміне терапевтерге келген кезде науқастар біріншіден оның қандай аурумен учетта д есепте дейміз ғой, бақылауда тұратынын қараймыз. Мәселен асқазан ауруымен, бүйрек ауруымен, басқа да аурулармен тұратын болса, соған орай дәрі дәрмектерді дұрыс подбирать етіп дейміз ғой, дұрыс таңдап, содан кейін ғана оған назначение береміз. Жаңағы терапевтке келген науқас біріншіден өзінің емдомынан, халық емінен бас тартып, тікелей терапевтке келгені дұрыс. Өйткені қанша дегенмен медицина саласы қазір бұрынғыдай емес, дамыған, анализдер тапсыру керек. Анализден кейін жаңағы рентгенологиялық түсірулер бар буындардың, соларға сүйене отырып ревматологқа болса ревматологқа, жаңағы хирургқа болса хирургқа деген сияқты жіберіп отырамыз. Хабарымыз соңына таяп қалды. Қысқа да нұсқа кеңестеріңізді айтып өтсеңіздер. Дұрыс тамақтанғанда қандай тамақты ішу керек, алдын ала белгілері қандай болады және нені меңгеру керек? Алдын алу шараларын жүргізген жөн деп есептеймін. Ол алдын алу шараларына бірінші ең маңыздысы кіретіні тиімді және дұрыс тамақтану. Тиімді дұрыс тамақтану деген сөзіміз күнделікті біздің тағамымызда ақуыздар болуы керек. Ақуыздар бізде ет, қызыл, ақ еттердің құрамында болады, жұмыртқаның құрамында болады. Сонымен қатар дән дақылдарды қабылдау керек. Дән дақылдардың ішіне кіретіні біз айтамыз лобия, жасымық, қарақұмық дейміз. Осы пайдалы дән дақылдарды қабылдау керек. Ботқалар, содан пісірілген ботқалар. Сонымен қатар осы қай жерде адам туылып өмір сүретін болса, сол аймақтағы өсірілген жеміс көкөністерді жеп тұру керек. Ана шетелден келген экзотикалық қызықпай, өйткені олар да әртүрлі бізде нарушениялар дейміз ғой, зиктерді азадаға қабылдамауы мүмкін. Сосын одан кейін неге біз именно жеміс жидектерді қабылдау керекпіз? Өйткені олар ішектің жұмысын жақсартады. Ішектің жұмысы неғұрлым жақсы болса, соғұрлым адам өзінің артық салмағында тастайды. Ол да бір себебі болады. Қымбатты көрермендер, мұны міндеттерде сақтаңыздар, себебі дұрыс тамақтанудың өзінің арнайы ережелері бар. Біздің уақытымыздың жеткеніне байланысты алдағы уақытта да дәл осы дертті, яғни тереңінен біз талқылайтын боламыз. Сондықтан міндетті түрде аптаның әр сәрсенбісінде денсаулық хабарын тікелей эфирде көруді ұмытпаңыз. Ал дәрігерлер берген кеңесті жадыңызға жаттап алғандарыңыз дұрыс. Ауырмаңыздар, келесі эфирде кездескенше.